Ал әлем валюталарында ел президентінің суреті қаншалықты жиі кездеседі? Әріптесім Аслан Қаженов осы сұрақтың жауабын іздеп, ақшаларға өзіндік сараптама жасап көрді. Үндістан, ақш, міне Малайзия, Сингапур, жалпы ұлттық валютаға ел президенттерінің суретін қою, бұл әлемдік тәжірибеде кеңінен таралған және бұрыннан бар дүние. Мәселен, мынау менің қолымдағы түріктің 10 лирасында алғашқы президенттің суреті бейнеленген. Түркияда осындай 6 банкнот болса, 6-ында да оның суреті бар. Ал жергілікті тұрғындар бұл ұлы тұлғаға жасалған өзіндік құрмет дейді. Мустафа Кемал Ататүрік өз елі үшін аянған жоқ. Оның әрбір жасаған жұмысы мен қабылдаған шешімі қазір ауыздан ауызға аңыз боп тарап жүр. Ал бейнесі ұлттық валютаның ортасынан ойып тұрып орын алған. Мустафа Кемал Ататүрікті халық мақтан тұтады. Ол тәуелсіздігіміз үшін тер төкті. Ұлы қайраткер және ұлы қолбасшы. Сондықтан 5 лирадан бастап 200 лираға дейінгі барлық төл ақшамызда оның бейнесі бар. Бұған қоса бірінші президенттің бейнесі жоғарыда айтқандай Малайзия, Сингапур, ақш сияқты елдерде бар. Мәселен, соңғысындағы Джордж Вашингтон құрлықтық армияны басқарып ұлы державаның негізін қалаған. Қазір оған ел астанасының аты және бір доллардағы құрметті орын бұйырды. Құны төмен болғанымен бір долларлық купюралар өзіме ыстық көрінеді. Өйткені оның бетінде Америкадағы демократия негізін салушының бейнесі бар. Сонымен қатар, малайзиялық ренгиттен тағы да алғашқы президент Туанку Абдул Рахманның суретін кездестіруге болады. Ал үндістандықтар үшін 15 тамыздың орны ерекше. Өйткені біраз жыл ағылшындардың отарында болып келген ел ақыры тәуелсіздігін алды. Ал оған тікелей себепші Махатма Гандидің бейнесі қазір барлық жергілікті ақшаларда кездеседі. Жалпы әлем валюталарында бұндай мысалдар өте көп. Ал оған қатысты тарихшы, сарапшы, тіпті қарапайым азаматтардың пікірі бір арнаға саяды. Ұлы тұлғаға көрсетілген құрмет. Аслан Қаженов, Ғани Алшынбаев, Хабар 24.